Жезқазған тұрғындарының тұрмыс сапасын жақсартуға жет. Ұлытау облысына жұмыс сапарымен барған президент осылай деді. Аймақта азаматтарды ауыз сумен қамту мәселесі әлі шешілген жоқ. Енді Үйтас Айдос су құбырының құрылысы 2025 жылы аяқталады. Қарағандыдан 520 шақырымда жатқан Жезқазған қаласы енді жаңадан құрылған Ұлытау облысының орталығы. Дербес облыс аймақтағы ағайынға жаңа үміт берді. Халық талай жылдан бері шешімін таппаған маңызды проблемалар енді ескерілер деп сенеді. Оңтүстік жақтан, басқа жақтан сауда продуктың бәрі келіп жатыр, соны қатынас көп. Жезқазған келу үшін, бірақ ол проблема бар жол. Жолды жөндесе, ұзын автобустар, мекке автобустар жүрер еді. Халықтың жағдайы жақсы болар еді, продукты арзан болуы мүмкін. Жезқазғанда шамамен 91 мыңға тарта адам тұрады. Ширек ғасырда өңірден өзге аймаққа көшіп кеткендер көбейген. Өңірде тұрғын үйлердің 33% ескірген. Апатты жағдайда тұр. Енді үйлерді жаңарту бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Биыл және келер жылы қаланың жаңа ауданында көп қабатты 20 тұрғын үй салынады. Құрылыс материалдары бізге өте тапшы, бізде кірпіш шықпайды, не істемейді, соны біз арнайы экономикалық аймақ ашуды сұрайық деп едік. Ол жерде құрылыс, соны металлургияға байланысты, ауыл шаруашылығы өнімдері, ет комбинаты жоқ бізде, сүт заводы жоқ. Соны аймақ, экономикалық аймақ құрсақ, олда инвесторлерді тартуға бізге көмек болар еді. Мемлекет басшысы алдымен халықтың тұрмыс сапасын жақсарту керегін ескертті. Қасым Жомарт Тоқаев үкімет пен облыс әкімдігіне жол мәселесіне, экологияға, білім саласын дамытуға күш салуды тапсырды. Ал бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі тұрғысынан Қазақмыс биыл 25 миллиард теңгеден аса ақша бөлген. Бірақ өңірдегі жұмыс үшін бұл жеткіліксіз. Президент қаржыны көбейту туралы ұсыныс айтты. Я хотел бы остановиться. Только что Аким докладывал, конечно, социальные вопросы требуют своего решения. И у меня просьба корпорации «Казахмыс» принять самое активное деятельное участие, может быть, 25,5 миллиардов тенге в особых условиях не будет достаточно, если есть возможность увеличить. Это социальных объектов, это спортсооружение, инфраструктура. Здесь вот я сегодня смотрел новости, как раз отсюда была трансляция. Жители, конечно же, высказывают надежды на то, что должным образом улучшаться в этой части Казахстана, в частности, в самом городе. Өңір өндіріске байлаулы, шикізатқа тәуелді. Алайда сарқылмайтын қазына жоқ, сондықтан экономиканы әр тараптандыруға жет. Мысалы, сауда логистикалық бағытты дамыту, құрылыс материалдары өндірісін арттырып, импортты алмастыруға болады. Я верю, что эта область будет одна из лучших. И самое главное, будет привлекательной с точки зрения обустройства жизни граждан, обеспечения качества жизни здесь. Ең бастысы халықты таза ауыз сумен қамту. Президент бұл мәселені тез арада шешуді былтыр өңірге келгенде тапсырған. Енді Үйтас Айдос су құбырының құрылысы 2025 жылы аяқталады. Ал Жезқазған қаласына Есқұла құбыры мен су тарту 2023 жылы басталады. Әлеуметтік проблемаларда ескерусіз қалмайды. Келер жылы Жезқазғанда 200 балаға арналған интернат салынбақ. Қасым Жомарт Тоқаев нысанды әртүрлі спортты қамтитын ғимарат етіп салуды ескертті.